12 жасқа толған балаларға арналған. Айтыс ауыз әдебиетіміздің үздік үлгісі, асыл құндылығы. Айтыс халқымыздың ауызша кітапханасы деп те айтылып жатады. Аталы сөз орынды уәж, тапқыр теңеу, ұтқыр ой, тырп еткізбей тұсайтын қазақы қалжың барлығы да бір айтыстың бойынан көрініс тауып, көпшіліктің назарын еріксіз бұрып, ықыласына тез кенеліп жатады. Ассалаумағалейкум. Құрметті көрермен, Қоңыр әңгіме хабарының бүгінгі қонағы қазақ айтысының қазіргі өрен жүйрігі алтын домбыра сайысының үш дүркін жеңімпазы Мұхтар Ниязов. Мұха, эфирімізге қош келдің. Енді атың алаш жұртына айтыс өнері арқылы танымал болғандықтан өзіңмен жасалатын кез келген сұхбаттың сұрағы осы атамұра өнерді айналып кетпейді. Кешегі сүлейлердің сара жолын лайықты жалғастырып келе жатқандығын, сол жолда жеткен ұланғайыр жетістіктерің елдің көз алдында. Атақты суретші Әбілхан Қастеев айтады екен: мен сурет салуды таудың бұлағынан, қойдың құлағынан, апамның киізінен, ешкінің мүйізінен үйрендім деп. Өзі айтыс жайында жұрт сұрақ қойғанда көп кездесетін бір сұрақ бар: осы айтысты кімнен үйрендің дейді. Қалай ойлайсың, осы айтыс біреуден, кісіден үйреніп алатын өнерге жата ма? Әңгімеміз осыдан бастасақ. Негізі үйреніп алуға да болады. Меніңше, өйткені небір өмірде енді епті адамдар болады, пысық адамдар болады. Кез келген нәрсенің жолына түссе, соны бір белгілі деңгейде меңгереді. Мен ондай адамдарды да білемін. Бірақ ол адамның ішкі бір қуатымен қосылмаса, белгілі бір деңгейде ол адамның өзі де жалығып кетуі мүмкін бір уақыттарда. Негізі бұл азап қой. Кәдімгі айтыстың шығармашылығы, өзің де білесің, айтыстың шығармашылығы, оған дайындық, оны мың сөздің ішінен мың сөз оқып, бір сөзді ғана айтқан сияқты, бір кішкентай алтын табам деп бір 10 камаз топырақты аударып шыққан сияқты, бұл соғанша ненің ішінен ол сен ол сөзің жарамайды қалуы мүмкін. Ол азап. Енді осы азабың ішкі ләззатыңмен бүйтіп ұштаспаса, азапты ләззат болып өзіңе бір сол азаптан ләззат алатын деңгейге жетпесең, адамда сол азап деңгейінде көреді де қашып кете береді көп жағдайда. Бұл айтысқа қатысты емес, бұл кез келген шығармашылықтың түріне қатысты дүние деп ойлаймын. Мысалы, жазғаны өнімді, айтқаны өтімді жазушылардың да, журналистердің де, тарихшылардың да, археологтардың да, кез келген сол өнімді жұмыс істеп жүрген адамдардың көбісін қарасаң, ол өзін аса жұмысын істеп жүрген жұмысынан ләззат алатын және соны аса қатты жақсы көретін адамдардың жемісі екенін көресің. Ал айтысты да сөйтіп арифметика қылып, жаңағы былай болады, былай болады, ұйқасы болады, ортасында сәлем десем, соңында проблема айтамын, ең соңында қарсыласқа тиісем, сосын келісін келмесін бір жауап беремін деп. Қазақ жалпы енді бір ақын болып кетуге ұмтылып жүретін халық қой. Біздің де ағаңның да бір 4-5 ауыз айтатыны бар, үйдегі інің де кішкене ойланатын болып жүр деп айтатын адамдар болады ғой мысалы. Осының астарында қарасаң бір сонда ұмтылу, жаңағы мен де өлімге деген ішкі құмарлығы ғой. Иә, мен де сендер ұқсап бірден суырып салып айтпаймын, бірақ арасында жазатыным бар деп адамдар өз өзін таныстырып айтады мысалы. Бір кітапқа 4-5 өлең енгенін мақтанышпен айтады. Бұл неге деген сөз? Бұл енді айналып келгенде өзін аристократтық деңгейге көтерілсе адамдар ақсүйектік сондай бір сөзбен байланыстырады соңында. Мысалы, не бір бизнесмендер бар, не бір кәсіпкерлер бар, қаншама өз саласының майталмандары бар, прокурорлар, заңгерлер бар. Мысалы, мен аздап кішкене заңмен айналысып жүрмін деп айтпаймын ғой мысалы енді. Жоқ, оған да хабарымыз болу керек қой. Бірақ олардың соңында белгілі бір деңгейде өмірінің соңына келсе де әйтеуір соңында бір кітап жазып, сонда
жаңағы қара сөздің бір қаймағын қалқыған адам болып көріну, сөйлеуге деген ұмтылу. Бұл деген сөз біздің қанымыздағы осы атамұра өнерге деген ішкі іңкәрлігіміз. Енді ол әр біреуде кәсіби деңгейде болуы мүмкін, біреуде әуесқой деңгейде болуы мүмкін, біреуде тіпті басында қасында болуы мүмкін. Сондықтан мен мына жаңаталап балалар бәріміз де ауылдың баласымыз, ұяңбыз. Алғашында ол ет пен терінің ортасындағы желік сияқты көрінуі мүмкін. Бұл да бір өлең дерттің түрі ғой, дерт бірден байқалмайды ғой, анықталмайды ғой. Шынымен ол сен үшін тырнақшаның ішінде қауіпті дерт болуы мүмкін. Болашақ сенімен соны түбегейлі өмір бойы сонымен ауыруың мүмкін. Оны да адам бала біле алмайды. Сондықтан мен ойлаймын, балаңыздың бойында, өзіңіздің жаңағы егер тыңдап отырған жастар болса, оның бойында немесе баласының бойында болса, соны белгілі бір деңгейге дейін мамандармен ақылдасып отырып, жетілдіріп көру керек. Мүмкін ашылып кетер. Біз де мысалы басында солай әркімнің өлеңін айтып жүрдік, жаңа әртүрлі әуестіктерге ұласып жүрді, кейін соның нәтижесі оң нәтиже бере бастады. Сондықтан бастап тастап кететін, ол өзінің жолын тауып кетсе жақсы. Сөйтіп әр өнердің басын шалып-шалып, соңында қайдан кішік келіп, қайдан білмей қалатын деңгейден көрі. Айтыстың да өзінің. Бірақ енді негізінен бұл тікелей қанға байланысты, текке байланысты дүние ғой. Бірден оны анықтау оңай емес. Яғни бұл атадан балаға көшіп қонатын бұл өлеңнің бір көзі қасиетте жатыр ғой. Иә. Оның енді тікелей өзінің, адамның өзінің мына еңбектенуіне байланысты. Баяғыда Оразәлі ағамызға, Бекарыс ағамыз айтты ғой. Сүйінбайдың ұрпағымын деген кезде енді ақындық тұқым болғанмен жеңіс тұқым боламайды, ол өзіңе байланысты ғой деп. Сол сияқты мүмкін ол ақындық тұқым болап келуі мүмкін, бірақ сен бабаңның бойындағы жеңіске деген ұмтылуысы, тұрақтылығы оның бойындағы еңбекқорлықпен келді ғой. Оның бойындағы ақындық сенің бойында бар, бірақ оның бойында еңбекқорлық сенің бойында жоқ болса, оның жеткен жетістігі сенде жоқ болуы мүмкін да. И одан кейін сол құлдырай беруі мүмкін. Сондықтан тек қана осы арзан атаққа, ар жағында азған ұрпақ атасымен мақтанады деген ауырлау сөз бар, бірақ осы сөздің астарында белгілі бір деңгейде шындық бар ғой. Яғни адамның бойындағы 100% жетістіктің 2% ғана таланттан, қалған еңбектен тұрады деген айналып келгенде осы аксиомаға келіп тірелеміз. Енді Мұха, екеуміз сапарларға көп шығамыз. Сол сапарлардың үстінде әсіресе балалық шағымыз жайлы әңгіме айтамыз. Мен енді сол әңгімелеріңнен тыңдағаным, осы кішкентай кезіңнен осы қазақ әдебиетінің қарағайдай тұлғаларымен жолың жиі түйісе беріпті сенің. Мәселен, сенің үйіңдегі бір альбомдарды ақтарып отырғанда, 6-5 жасыңда Исраил Сапарбаевтың қасында тұрып суретке түскендің, және бір әңгімеңде 4-5 класс оқып жүргенде Тұманбай Молдағалиев саған қаламсабын сыйға тартқан сәттерін айтқан едің. Араға жылдар салып, сол Тұманбай ағамыздың қаламсабын ұстап тұрған қолыңмен бір уақыттарда алтын домбыраны көтеріп ұстап тұрдың. Мәселен, дүниеде ештеңенің бір кездейсоқ бола салмайтындығын осындай бір нәрселермен дәлелдеп айтуға болатын сияқты, сол бір сәттерді әңгімелеп өтсең. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның жаңағы қазір балалардың аузына түкіру деген сөз бар ғой, осының да бір түп төркінін алып қарасаң, бұны да әртүрлі сансаққа жүгіртіп, серік қосу деп, бірдеңе деп әңгімелер айтып жүрді. Негізі кішкентай баланы Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям өзінің сілекейіне құрманы шылап, соны ана баланың таңдайына жағып, сондай бір сүннеттен бері қарай дәстүр болып бізге келді ғой. Бұл деген сөз енді міндетті түрде сол сондай болып кетеді деген сөз емес, бірақ бір ауызды бал адамдардың аузына түкіріп бергені сияқты дүние ғой енді қазір алып қарасаң. Мүмкін ол тағдырына да әсер етуі мүмкін. Өйткені адамдар Алла ғой адамдарды бір біріне кездестіретін, жолықтыратын да, айрылыстыратын да сондай бір мезеттер шығар деп мен ойлаймын. Енді ішіміздегі біздің ауыл жалпы мына қазіргі Есет Батыр ауылы кезінде Ағарық ауылы болды. Біздің ауылдың бір ерекшелігі басқа ауылдарға қарағанда бізде үлкен дарияның жиегінде орналасқан ауыл, Сырдарияның бір саласы Жаңадария. Сол жерге ақбоз үй құратын біздің совхоздың бір күш қуаты бар кезде, сосын сол кезде жаңағы Зейнолла Қари деген біздің ауылдан шыққан үлкен жазушы болды. Сол кісінің достары, сосын жаңағы Асқар Кебаев болса да біздің ауылдан, бұл кісілер жаз жайлауға келіп жататын жері болды. Бір арасында сол кеңес үкіметінде жазушылардың бір ауылға баратын бір сондай бір. Қалдарбек Найманбаев сол кезде, Тұманбай Молдағалиев, осы қаламы қуатты, қарымды қазақ даласында аспанында өлеңдер, бір жазған өлеңі бүкіл даланы, қазір Facebook жоқ, басқа жоқ, бірақ солардың сөздері қатты шарықтап тұрған кезде солар біздің ауылға келді. Сөйтіп мен жаңағы әлі күнге дейін сол жерге шығып, ана жүрек тоқтатып балалардың бәрін дайындатып, бірақ
авторлармен кездеспеген ғой көбісі енді. Кездесіп қалған кезде кездеспейміз, дайындықтың өзінде көбісі ұмытып қала берді. Ұмытып қала береді, айтатын сөзін білмей қалады, жаңа сенімділік жоқ деген сияқты. Біздің ең жақсы бақытымыз енді қазақ тілі мен әдебиетінен беретін мұғалімдеріміз өте жақсы болды. Мен жиі айтамын ғой, Құдай қаласа кітап жазсам деп отырмын, сорады да айтам, Малика деген менің өзімнің апайым. Ол сол жүрдіген ақын жазушылардан бірде бір кем еместігін, оның ішкі қуаты, оның жаңағы балаларға беретін сенімділігінен бөлек психологиялық жағдайда адамды дайындап, мен осы кейін жетілдіріп әкеп облыстық, республикалық деңгейдегі үлкен жарыстарға мен сол апайдың ықпалымен қатыстым. Сол жерде де жаңа Тұманбай Молдағалиевтің «О туған жер» деген өлең кейін ән болды. «О туған жер, қайда барсам ойлап сені жүремін, сүйікті елім, момын елім, ұлы елім, саған ғана аяғым тіредім, саған ғана арқамды мен сүйедім» деп келетін кәдімгі әйгілі өлеңі, сол мен сол жерде оқып бердім. Сорада Тұманбай аға бірдеңе жазып өзі төмен қарап отырып, әлі күнге дейін есімде, сөйтіп басын көтерді де кәдімгі жерден жұлып алғандай қылып, сосын енді бала сияқты адам ғой, өзі сәби көңіл адам ғой, ана ол не жазса да өтірік жазбайтын адам ғой. Ана туған жері есіне түсті ма, әйтеуір көзі жаңағыдай жыпылықтап, бауырына басып, жаңағы қағаздың бәрін тастап жазып отқан қаламын әрі қарай бір сен жаз деген бір ишара ма, сондай немен маған ұстатты. Мен баламын енді, соны үйге үйдегілер де білмейді оны. Мен Тұманбайдың несін алып келдім деп отырмын, Тұманбай деген кім екенін өзім толық білмеймін. Ручкасын алып келдім дегенде мамам жалма жан бір жерге жоғалды ба жоқсың ба, ол қайда қайда деп әйтеуір қалыпты. Ол сақталып тұр ма қаламызда әлде? Кешеге дейін сақталған, сол кейін барып жоғалып та тұрды ол кейін. Сосын мамам айтты, енді ауылдан қалаға көштік, қаладан былай көштік, былай көштік, сол үшін өкінішке орай соны мен таппай қалдым. Әйтпесе әлі күнге дейін менің жеке өзім мұражайымда тұратын дүние еді, бірақ бұл енді бір 20-25 жыл сол қалам біздің үйде сақталып тұрды. Мамам осы барынша құптап жүріп, сол біз барынша жоғалтуға тырыстық, ол кісі сақтауға тырысты, ақыры біз жеңдік қой. Сонымен жоғалтуға енді тырысқанда жаңағыдай ғой, енді салақтық қой, қазақ салақтық. Әйтпесе қанша дүние, сол Қадыр ағамызды да қарасын көрдік сол кезде алғаш болып. Ал енді Исраил ағамыз, мен Иранбек Оразбаев деген менің жездем, Алматыда тұрады, Фатима деген апам, Мұнар, әйгілі Мұнар деген баласы болды ғой, сол біздің менің туған жиенім еді. Сол қаза қайтыс болған кезде бардық біз. Сөйтіп мен қазақ қыздарына қайран қалам деген әнді Рамазан Таймановтың шығарған кезде Исраил сөзін жазған. Мен соны бүйтіп тақылдап әр жерде айта беретінмін. Сосын ол кісі өзі андай пенинаны ашып қояды да, қоңыр пенинаның үстіне мен отырғызып қойып, бала енді тәтті болады тілі. Соны өзі ананы тартып отырып маған айтқызып, сол қайта қайта сорады, батасын беріп, соның киген үстіндегі әлі күнге дейін киімдері, қоңыр киімі, шашының бүйтіп салалап тарағаны, менің отырған жерлерім негізі ол да бір флешкі сияқты бір сақталып адамның бір түпкі санасында. Иә, түп сана дейміз. Өзімде маған қатты солар өзіме ойлаған сайын есіме келеді. Анау цирк алғаш 4-5-6 жасар баламыз ғой, енді Алматыға барғаным, пойыздан түскенім, ол кісілермен жүргенім, дабыр-дабыр сол кезде мен кейіннен біліп жатырмын, сол Асқар Сүлейменов, сол Иранға барғанымыздың достары қасында жүрген, осы Ұлықбек ағалар, Жүрсін ағаларымыз да болған екен, Кеңшілік ағаларымыз, Жарасқан ағаларымыз, барлығы сол қайнап жататын бір әдеби орта біздің жездеміздің үйі екен. Мен оларды енді бұл жерде өзіме назар аударған Исраил болғаннан кейін оларды кейіннен бар білдік қой, бірақ осы кезде ойлаймын, енді адамның ол да бір бақыты шығар, ол да бір таңдайында жаңағы Арыстан баптың құрмасы сияқты салып жүретін бір тәтті сақтары шығар. Кейін де біз енді мен Исраил ағамен кейін барып осы суретті бөлістім, неге сол кезде маған Исраил аға өзі шықты, айналайын сенің десің де екен ғой, бұл менің десімде деп жаңағы не жазды. Сөйтіп қарасаң баланың қай жылағаны есте қалады деп, ол кісілер ұмытып кетті ма десек, сөйтсек жаңағы суреттің тарихы арқылы адамның жаңғырып жатады екен. Одан кейін енді қалаға келгеннен кейін де жайлап осы тап көз алдымда тұр екен, Тұманбай аға да мына жерде, Қадыр ағаларымыз да суреті осы музейде тұр екен, соған қарап отырып қарасаң, мен сол кездерде ойлайтынмын, осы үлкендер неге осы күңіреніп қайта неге өткен шағын айта береді екен, басқа қылады екен деп. Сөйтсе өзі жайлап сүрленіп көп нәрселер санаңда сақталған кезде бір сұрғазының мұрныңа иісі келіп, аузыңа дәмі келіп бір тамсанасың ғой, сол сияқты өткен шақтың бір сақталып қалған дүниелер адамның санасында сағыныш беріп тұрады. Өмірге деген адамның іңкәрлығы да, қуаты да, бастауы да, бір естелікпен өмір сүрген деген бір есі бар адамға жақсы нәрсе ғой негізі. Мұхой, енді осы сұхбаттың үстінде балалықтың ауылына саяхаттап отырмыз ғой. Сол ауылға саяхаттағанда бір соқпай кетпейтін жеріміз бар. Ол енді өзің кішкентайдан шалдың тәрбиесінде өстің, ата әженің жанында жүрдің. Енді ата әженің
кішкентайдан тәлімін алу кемпірші алдың. Бұл екі қазақтың бірінің маңдайына жазыла бермейтін бақыт. Жаңа өзі айтып жатсың ғой, тұлғалармен жүздескен сәтін бір бақыт деп. Бұл да бір осындай бір бақыттың дәмін бала күніңден таттың. Енді сол балалық шағыңды ойлағанда атаңның сөздері, қандай тәлім тәрбиесі жадыңда жаңғыратты? Мен әжемнен бірақ нәрсені білемін, ерте жатып ерте тұратын мысалы. Мен қазір кеше қанша коучтармен, врачтармен, әлемдік деңгейдегі ғалымдармен жатар кезде жаңа ерте 10-нан кейін былай жатса мелатонин деген арнайы гормон бөлінеді, ол адамға ертеңгі күш-қуат телефон зарядқа қойған сияқты зарядтайды дегенді мысалы сол кісілер ерте жатқан еркек, ерте тұрған еркектің ырысы артық, ерте тұрған әйелдің бір сартық деген бір мақалмен толық сол өткен өмірді суреттей салатын мысалы. Ол кісілер нешеде жатса, мен әжем осы кезде айтып күлемін ғой, 4-ке будильник қойып қояды да, содан 3:30-да тұрып алып, сол будильниктің оянуын күтіп отыратын ол кісілер. Мысалы үшін қарасаң, будильниктің өзін оятады да. Ал бізді қазір будильникті қол жетеді жүре қоясың, одан жүріп баратын жерге қоясың, ана бөлмеге қоясың, соны ұйқылау жүріп бар, өшіріп кетіп, қайтадан ұйықтай береміз ғой, өйткені негізгі ұйқымыз қанбаған ғой біздің. Содан кейін шаруа бітпейді күні бойғы мысалы, бірақ сол мысалы күнмен бірге батып, күннен бұрын тұру ол кісілердің еңбегінің аз ғана уақытының берекесі ма деп ойлаймын, сонда бәрі жетіп ататын. Кешке дейін не деген шаруалар бітіретін. Қазір мысалы, я түнгі жұмысың бітпейді, ұйықтайсың, сағат 12-1-лерде тұрасың, ол әбет ішемін деп жүрген тағы түстен кейін болады, ертеңгі күн ауып кетеді, сосын ертеңгі күннің несіне кіріп кетесің, тағы бітпейді, я жұмысың бітпейді, я шаруаң бітпейді. Мен басқа тәлім тәрбиені алып қойғанда осы ерте жатып ерте тұру деген нәрсені енді әлбетте әртүрлі нелермен оны толық орындай алмаймыз, кейде әлі күнге дейін сол нәрсе, бірақ айналғанда қазақтың күндіз күлкі түнде ұйқы деген сөзді қатар айтатын бабаларымыздың бір бірімен тікелей қатысты нәрсе екен ғой бұл. Түнде ұйқысы толып қоймаған адамның күндіз күлкісі де толып қоймайды екен, бәрібір сол көз жанары өлеусіреп жүреді да. Ал енді атамыздың бейнетке аямай салды, мен аямай салды кәдімгідей. Мен осы күні айтамын ғой, сол кезде бір жапырақ болсам да, қазір енді қорамызда мал болмаған, егіп отқан егініміз болмағаннан кейін одан алыстай бастадық қой, бірақ кез келген шаруаны істей аламын мен осы күні. Құдай сақтасын, әлде ғана қыпшақ сейітқұл деген сияқты әлдеқандай жағдай болып, осы асан мен сен болып далада қалып қоятын болсақ, кез келген шаруаны мен сүт айран да пісіре аламын, сүт те пісіре аламын, еркектің жұмысында, әйелдің жұмысында шамам келгенше істей аламын. Ал енді философиялық жағынан алып қарайтын болсақ, мен сол кезде айтатынмын, енді үйде үшеуміз ғой, бір бірімізге көмектесеміз ғой деп, сонда ол кісі айтатын, атадан алтау тусаң да басыңда бір жалғыздық болады. Ертең мен мысалы сол кезде өмірімді ойламайтын, Мағжанның отбасы бөлек болады, Мәрзияның отбасы бөлек болады, олар маған жат болып кетеді. Енді кішкентайсың ғой. Иә, мен сөйтіп ойлайтынмын, бір өмір бойы бір үйде тұрамыз деп ойлаймыз ба, солай ғой енді. Сол атадан бір алтау тусаң да бір басыңда жалғыздық, ертең әрқайсысы өзіне кетеді. Сол кезде сенің өз басыңда, өзің жанұяңда асырайтын қоңыр кәдімгі тіршілігің болу керек, семьяң болу керек, шөпті, малды, кез келген нәрсені. Жарайды, заман өзгерер, бірақ еңбекке деген құштарлық өзгермейді ғой адамның. Сол заманның еңбегін жасау арқылы сен мына істеп жүрген шаруаң өзгеріп кетуі мүмкін, бірақ еңбекке деген көзқарасың өзгермеу керек қой. Сонда ол бір биікке жетеді деген сондай бір көзқарастарымен, атқа байланысты, жылқыға байланысты. Қазір жылқыны көрсек өзіміз кісінеп тұрамыз айдаладан. Неге? Өйткені біз атпас білдірдік ауылда, сол кәдімгі құлын үйірден барып құлынымызға ен салдық, сол керегімізді алып келдік. Жылда еретін бір 4-5 азаймайтын көбеймейтін жаңағы көрші ауылда ол сояққа барып жаңағы түрлі енді кәдімгі түн жортында көркем шығармаларда оқитын, түнімен жортатын, күнімен жортатын, атпен жүретін, бүлкек қағатын, бүкіл аттың жүрісі, сулығы, үзені, жүгені барлығы менің кәдімгі жаңағы Исраилдың алдында отырған сияқты, ол да бір көз алдында. Сонда ойлаймын енді Құдай тағала шебер ғой, енді алда осындай бір үлкен кезеңдерге келген кезде жаңағы қанша мысалы таулардың қандай биіктеп тұрғанмен таудың астында сол таудың биігіндей тамыр бар ғой, сол арқылы ол сана биіктігін ұстап тұр ғой. Кез келген тамыр, кез келген талдың да астында сол ана талды жібермей, желденді ауылдан шайқамай ұстап тұратын сондай бір тамыры болады. Әйтпесе бір бірімен жалғасқан, тіпті ана қарағайлардың тамыры бір бірімен жалғасып кетеді дейді ғой. Сол сияқты біздің де осы біздің буынның бір бірімен жалғасқан өткен шағы бар, балалық шағы бар, тарихи тамыры бар. Сол арқылы біз осы кезде жапырақ жайып белгілі бір деңгейде биіктесек, сол тікелей тамырға тәуелдіміз. Ол тамыр біздің балалық шағымыз, сол да алған тәрбиеміз, өнегеміз, өткеніміз. Соны ұмытпай дәріптеп, мен бұйырса ауылдан алтын домбыраға дейін деген бір кітаптың нобайын қазір миымда жүр. Көп нәрсе әуелі біздің миымызға піседі ғой, сосын қағазға түседі.
осы нәрсені Құдай қаласа ұзатпай, осы айтып отқан сұрақтар маған көп журналистер де қояды, газеттен де қояды, сайттардан да қояды. Солардың бір белгілі бір жауабы болсын деп, барлығын жинақтап, әр жерде әртүрлі жауап болып кетпесін деп жазып жатырмын бұйырса. Ол енді мен бір Мағауиндер сияқты, Әбіш Кекілбаевтар сияқты мемуар жазатын деңгейде емеспін әлбетте, бірақ жеке біздің өміріміздің өзі талай мына кеатқан 2-3 буын жаңарып кеткеннен кейін біз соларға бір аспаннан шыққан Исадай, жерден шыққан мәдідей болып көрініп жатырмыз қазір. Сондықтан бұның да бір этнографиясымен өзінің ауылдың сол қорапқа ораған өзінің бір тәтті естеліктерімен орап қойып қоймасаң, ертең сенің де жадың мәңгілік емес. Есіміздің барында ертерек соны қағазға түсіріп қояқ деген ой бар. Мұха, жақында өзің мына қырғыз еліне барып, айырғалпақты елдің үлкен бір айтысында бас бәйгемен оралдың, ел халық қуанды. Жалпы қырғыз елінен алып келген 4-ші бас бәйгең екен менің білуімше. 6-ші бас бәйгең. Иә, бәрі құтты қайырлы болсын. Енді кезіндегі Сүйінбайлардың, Жамбылдардың жолы осылай жаңғырып, бүгінгі біздің заманымызда жалғасып жатыр деген сеніммен бұны айта аламыз. Жалпы қырғыз бен қазақтың айтысының қандай өзара ішінара айырмашылықтары бар? Қырғыз деген халық менің бір жұртымдай болып кетті шыны керек. Мен енді екінші отаным деп те қазір айтамын, өйткені Қазақстандағы жанкүйерлердің Қырғызстандағы жанкүйерлеріміз былай аз болмаса көп болмаса аз емес. Шекарадан өткеннен бастап, бүкіл шекарашылардан бастап, одан кіріп мейрамханасына кірсең, мейрамханадағылар өткен ояқта түз эфир дейді ғой, айтысты жаңа тікелей эфирі. Айтыс болған күні ертеңінде сен Қырғызстанда танымал бола бересің, өйткені көп қырқудан өтпейді, көп олар бүйтіп жасап жатпайды, сол күйінше таратады және ана ұлттық дүниеге деген олардың әлгі махаббаты әлі суыған жоқ. Әлі күнге дейін тауда сол баяғы көшпенділер ұқсап өмір сүріп жатқан, солардың бір сабасын сусамырға барғанда көрдік қой. Әлі күнге дейін сол бабаларыңа өткен жолына сапар шеккің келсе, мен алысқа бармай ақ жақын жерде Қырғызға барып қайтса болар еді деп айтамын. Өйткені олардың ата бізелдері, жаңағы боз үй дейді, ақ үйдегі шаңырақтары, жаңағы бүкіл соның жабдықтары, көкпарға байланысты. Мысалы біз қазір облыс боп футбол командаларын бір бірін жарыстырамыз ғой, Қайрат пен Қайсардың ойнайды. Ал оларда осы көкпарлық деңгейде де мысалы достық пен жаңағы ынтымақтың арасындағы деген сияқты әйгілі ойындар, олардың аттары біздің ойыншылардан қымбат тұрады мысалы. Олардың жаңағы көкпар, мен айтайын, ұлттық дүниеге деген Қырғыздың бойындағы осы қабілет біздің айтысқа да сіңген. Мысалы кеше барған кезде тікелей Садыр Жапаровтың өзінің президенттің тапсырысымен жаңа Құрманқұл жолы ұшып өткенде айтып жатырмын, бір елдің генеральный прокуроры ғой, бас прокуроры 3 күн бойы айтыскерлерді бауырына алып, кәдімгі қаздың қанатының астында жүрген балапандар ұқсап, бүкіл нелер сол өздерінің ақындары да манасшылары да әйгілі Манас театрын ашып беріп жатыр қазір бұларға тікелей. Сол жерде біздің Әзиз деген бауырымыз өзі басшылық жасайды. Сондықтан айтысымызда айырмашылық бар. Біз айтысты жазба поэзияның жағына қарай өткізіп, көркемдеп, тым көркемдеп береміз деп кей жерлерде шынайылығынан айырылып қалдық. Ол жасырын емес, кейде болады ғой, әсіре қызыл тез оңады дейді. Қазір деп оның бір пайдасы да болды. Қазір енді содан түссе де сәл төмендеп түсіп, көркемдігін сақтауға тырысып, қазір балдар шынайы деңгейге оны өткізіп алды. Ол одан айтыс, қазақ айтысы ұтылған жоқ, бірақ белгілі деңгейде. Бірақ қырғыздың айтысы сол кешегі Сүйінбайлардың дәуіріндегі, сол кешегі өзінің қазақы қырғыздың қалпындағы тарихта қалпын сақтап, қатты мойнына жүк алмайды, оны әу бастан өздері айтып алған. Сондықтан олар да айтыстан ешқандай қиналмайды. Сондықтан олар айтысты сахнада жұптай береді. Сондықтан олар кіммен кім шықса да айтыстыра береді. Біздегідей кәдімгі тосылып қалады, жаңағы деңгейінен түсіп қалады деген нәрсе жоқ. Орта деңгеймен жақсы алып келе жатыр. Қазақтың өзінің айтысының биігі бар, қырғыздың өзінің айтысының биігі бар. Осы екеуін қосқан кезде екі халыққа ортақ бір жол табатын ақындар бізде енді баршылық, бірақ көп те емес, аз да емес, бір алтын көпір салынды ортаға. Сосын бұлар енді қоспайғы дегенді қазір жақсы насихаттап жатыр. Арнайы осы екі халықтың өзіне арнайы жүлде тағайындайды. Одан бөлек енді барған кезде бір құрметсіз, сияпатсыз қайтқан кезіміз жоқ. Мен анау 2016 жылы көшпенділер ойын Қыршын жайлауында 52 мемлекеттің басын қосып үлкен бұлар сол шараны өткізді. Содан кейін мен 2016-тан бастап тұрақты кәдімгі араға бір жыл саламыз, салсақ екі жыл саламыз, тұрақты түрде барып тұрған екенбіз және тұрақты түрде осындай бір жетістіктерге жетіп тұрмыз. Бұл қырғыз халқына деген кешегі Айтматов пен Шахановтың арасындағы, әуезовтердің арасындағы сондай бір жақсы байланыс. Қазақ қырғыз Алатаудың ортамыз, тау болса да жау болмасын деп осы бір сыйластықтың
суутпай сабагасын сактап келе жаткан эки эл го. Энди муха казыр осы Нартай Бегежанов атындагы аймагыбыздагы маңдайыбызга беткен музыкалык драма театрдын тизгинин устап келе жатсың. Мына Англияда театрга баратын таксилер дейбиз ба, жалпы әлемдеги таксилердин жалпы жаңа калыбы бирдей го, бирок Англияда бир башка таксилерден көрө жарты метр бийик таксилер кызмет жасайт экен. Сонда бұның шығу себебін сұрағанда ағылшындар театрға цилиндр бас киімін киіп барады. Соған арналған такси. Мәселен, енді өндіріске жаңа таксиді ұзартқанша қалпақты қысқарта салуға болады ғой, енді әлдеқайда экономикалық тұрғыда тиімді бол. Бірақ ағылшындар өзінің өткеніне деген құрметі, оның ұлттық жаңағы болмысына ішкі жаңағы өзінің құрметі одан таксиді ұзартайық, біздің өткеніміз сақталсын деген негізде осыны әлі күнге дейін жалғастырып келе жатыр. Енді бұл бір елдің театрға деген құрметі десек те болатын шығар. Біздің сыр елінің жалпы қазақ халқының театрға құрметі қандай? Және театр осы қазақ қоғамына қазір не беріп жатыр? Жалпы қазақтың да адамның да өмірі драмалық қайшылықтардан тұрады. Егер ол драмалық қайшылықтар ол адамның өмірінен алып тастасаң, оның өмірінен қызық кетіп қалады. Біздің қуануымыз, мұңаюымыз, күніміз, түніміз, біреуге ренжуіміз, біреуді ренжітуіміз, біреуден қуандыруымыз, біреуге жаңа түрлі осы барлығы өміріңді алып қарасаң, әр адамның жеке өмірінде осы үдерістер жүріп жатыр. Оны бөлек алып қарай алмайсың. Театр соның кәсіби көркем түрін көз алдыңа ұсынған кезде бір сенің өміріңді беріп жатқан сияқты. Мүмкін оның классика болып жатуы мүмкін. Жерде комедия, трагедия, трагикомедия түрлі жанрларда беріп жатуы мүмкін. Ол да адамның өмірінде бар ғой. Түрлі жанрда жүріп жатыр ғой. Яның мен егіз ағыс сияқты ағып жатқан кәдімгі қасыңнан бұлақтың суы сияқты бетіңді жуып жібергің келеді. Мүмкін болса түсіп денең толық көміліп түсіп алғың келеді. Сондай бір жаның тасартқың келетін меніңше сондай бір өнер. Және бұл бір екіншіден театр адамға образды ойлауды береді. Мен осыны көп байқаймын. Мысалы, суретшілер, режиссерлар кәдімгі декорацияға дейін сөйлеп талдаған кезде, шынымен адамдар осылай образды көркем ойлай бастаса, біз ұсақ-ұсақ әңгімелерден, ымға түсінбеген, дымға түсінбейтін бір сондай бір шолақ дүниелерден қайтып, театр өзі театр жалпы адамды тобырдан халыққа айналдырады деген сөз бар ғой. Бұл тобырдан халыққа қашан айналады халық? Адам өзі ойлана алатын, өзі алыстан орағыта алатын, образды сөйлей алатын. Осы образды ойлаулар бізден кетіп қалды ғой қазір. Сосын екі сөзге түсінбейді, бірдеңе болса, бірден қолына жүгіреді, пышағына жүгіреді, адамдар бірден таяқтап тастайды. Ал ең ауыр сөз бізде, ең ауыр сөз сүйектен өтеді, таяқ еттен өтеді деп. Ең ауыр нәрсе сөз еді ғой, сөздің құны жоқ қазір. Театр осы жолда үлкен еңбектер атқарып келе жатыр. Құдай қаласа, біз алдағы уақытта 70 жылдығымызды атап өтеміз, жас режиссерларымызды дайындап жатырмыз. Театрға байланысты қасан қағидалар қалыптасқан, әртістердің өздері ішкіш болады, жүргіш болады, басқа болады деп осы нәрсені бір уақыттарда оның да бір шындығы бар шығар, енді содан халықты алыстатып жібергенде, ал қазір шынайы өнер өзінің қалпына оралып жатыр. Көптеген театрлардың адамдар жұмыс жасайтын қызметкерлерді қарасаң, қазір шынымен де, өмірімен де, өнерімен де үлгі. Қаншама бізде мысалы ішімізде қазір өз біздің Нартай Бекежановтың өзінде қаншама жұптар бір-бірімен жұп құрап жатыр. Бізде Камиль апайымыз бен Бақытбек ағамыздан бастап, кеше соңғы осы Зарина мен Ердәулетке дейін бір-бірінің жолын бірге сол театрдан, бұл жерде өнер де, өмір де, барлық тағдыр да барлығы қайнап жатқан жер. Сондықтан да мен ойлаймын, қазір театрға біз бұрын адамды шақыра алмай мәселе болатын еді, қазір кімді қалай сыйғызамыз, қай жерге отырғызамыз деген, мысалы, инклюзив театрдың кеше ғана маған мамандар келіп жатыр. Оларды да айтыр, мүмкіндігінше ешқайсысын қалдырмай, олар өзіміздің орындығымызбен келеміз, тек бізге отыратын жер берсең болды деген сияқты. Барлық қоғамның өкілдері қазір театрға қарай ағылып атқан бір керемет сәтте сол халыққа қызмет көрсетіп жатырмыз. Біз биылдың өзінде көптеген премьералардың бұрын енді тек қана айтып классика басқа дүниелерді ойлайтын едік, қазір слой-слойымен осы мына буынға не өтеді, мына буынға не өтеді, мына буынға не өтеді деп жесең осы, жемесең осы деп қара қойыртпақ көженің алдына бере салмай, дәмдеп, тұздап, бұрыштап, дұрыстап сол халыққа өзінің талғамына қарай дүниелерді ұсынудың тәжірибесіне қарай өтіп жатырмыз. Бұйырса, жаңа-жаңа сүйіншілі премьераларымызбен сіздерді қуантамыз деп ойлаймыз. Мұха, арнайы хабарымызға келіп, осындай сыр сұхбатпен бөліскеніңе көп рахмет айтамыз. Енді көп әңгімелер қамтылмай қалды. Бұл әңгімелердің барлығы жаңа өзің айтқан ауылдан алтын домбыраға дейін деген бір тамаша туындының арқауы болады деп
сенеміз және соны асыға күтеміз. Қызмет жолыңа, шығармашылық жолыңа толағай табыстар тілейміз. Сіздерге де табыс тілейміз. Аман болыңыздар. Қоңыраң менің өрісі ұзақ болсын. Қазақ пен қоңыр көп жағдайда келініп қатар айтылады. Қоңыр түсіретінде де жарық-жұрқ еткен сыртқы сипаттың емес, халқымыздың ішкі жан дүниесінің байлығын көрсететін түс секілді. Қоңыр әуен, қоңыр күй, қоңыр тірлік. Халқымыздың өзі сынды табиғат секілді әңгімесі де қоңыр. Құрметті көрермен, қоңыр әңгіме хабарында келесі жүздескенше дін амандықта болайық.